Ал Ресей астанасы Мәскеудің орталығындағы автотұрақта бірнеше қымбат көліктің түбі қалмай өртеніп кетті. Мұнда 6 Rolls-Royce, 2 Bentley мен 2 Mercedes отқа оранған. Кейбір ақпарат көздерінде 12 көлік өртенді деген дерек бар. Олардың барлығының иесі бір адам болса керек. Өрт 50 шаршы метр жерді шарпыған. Полицейлердің айтуынша, көздің жауын алар көліктерді біреу қастандықпен өртеуі мүмкін. Қазір өрт ауыздықталып, тергеу басталды.